Tung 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 sahur. Не дыбыс? Қош, боқ дей берейінші. Tung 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 sahur. Не дыбыс шығып жатыр бір? Әлде көрсем екен. Тағы дыбыс шығып жатыр ма? Көрейінші. Ту, бой жетпей жатыр ше. Әлде далаға шықсам екен. Мә, бірақ мен далада жалғыз өзім қорқамын ғой. Біреуді алып кетейін. Бану мамаға айтып берсеші, одан да Ұзай әпшені шақырайын. Е? Сен қаққа? Жаңа ғана мен ше бір дауыс естідім. Жүрші, екеуміз де барайықшы бірге. Не дауыс ол? Тун тун сахур деген дауыс естідім. Сонда тун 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 сахур келді ма? Мә. Ол тіпті танымал болып жатыр ғой. Біреулердің үйіне кіреді да сөйтіп айтады. Жүр, көрейік. Жарайды, кеттік. Кет, мен қазір келмеймін. Қайда бара жатсың да? Не, ана ше да былай айтады, бағана ана киімін жинап жатыр еді да, сосын мынау маған айтады, мен ше бағана терезе ашық тұр еді да, мен киім жинап, тун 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 сахур деген дыбыс шықты, сосын мен соны тексеруге бара жатырмын дейді, мына қорқамын дейді, сосын мен бара Жоқ, жатырмын. қараңғы болып қалды, уже кеш болды, шықпайсың. Ту, бір-ақ рет барып көрейікші, бір-ақ рет. Жоқ, шықпайсың. Ту, бір-ақ рет, өтініш. Өтініш, не болғанын айтамыз сосын. Күндіз Өтініш. шығасыңдар ертең. Ой, Қазір оған түн дейін ол болып қалды. кетіп қалады ғой. Үйіне кетіп қалады ғой. Күнде шықпайды. Жоқ, бармайсыңдар. Бұл Өтініш. басың қатырмаңдар, бармайсыңдар. Өтініш. Әпше, рұқсат берші. Өтінемін, бір-ақ рет. Жоқ, бармайсыңдар. Ту, бір-ақ рет барайықшы. Өтініш, өтініш. Жоқ, бармайсыңдар. Қалыңдар үйде. Ой, бір. Жарайды, кеттік. Кетсеңдер, кете беріңдерші. Маған рұқсат келген соң сендерге. Жүр, Кәусар, абайлап барайық. Иә, шынымен де тым кеш болып қалды, әпше дұрыс айтады. Кәусар, тоқта, қарамас бұрын оны сығалап қарауымыз мүмкін. Әйтпесе ол қолындағы затпен бізге қол жұмсауы мүмкін. Жүр. Жарайды, абайлап. Кәусар, тоқта, бұл шынымен де туң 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 сахур екен ғой. Ота көрінбей ақ қояйық, қатты басыңды көрсетпе. Билеп тұр ма, не істеп тұр? Солай ма? Сөйлейік біз. Е, Бану, ана екі қыз көрінбейді ғой. А, бағана олар бір терезеден бір дыбыс естіп, сосын сыртқа шығып көреміз деді. Дыбыс? Не дыбыс ол? Білмеймін, тун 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 деген дауыс естідім. Кім айтады оны? Білмеймін, соны кім айтқанын білу үшін далаға шығып кетті екеуі бағана. Көріп келеміз деп. Екеуі ма? Иә. Ойбай. Е, түн болып қалды ғой, не үшін жібердің? Ол тыныш отыр, үйде отыр демедің бе? Айттым ғой, тыңдамай кетті ғой. Ой, мен барып шақырып келейін онда. Шықтым мен қыздарды іздеуге. Түн болып қалған. Үйде жоқ едім, кетсем, кетіп қалыпты ғой. Енді барып іздеп келейін мен. Мә, ана екеуі не істеп тұр? А? Мә, киіп тұр мына жақта. Екеуін қорқытайын ба? Аямай. Уа! Не болды сонша? Мама, мама, пранкты қойыңызшы. Ана жақта ше ТикТокта танымал болған туң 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 сахур деген. Ойбай, ол біздің үй жақта не жейді, қумас? Ту, ана же өзің. Қой, ол біз жақ қалаға келмейді ол. Ол деген айдалада жүреді ол деген. Мама, сіз бірінші өз көзіңізбен көрсеңізші. Шынымен ба, не? Иә. Ойнап айтып жоқсың ба? Е, ол не, туң туң сахур деген не ол? Туң туң деген сахур ана ағаш тұрады да, потом қолына оқтау ұсталады да, сол оқтаумен адамға шабуыл жасайды. Ойбай, масқара. Ана оқтауымен маңдайымызға бір ақ ұрмай ма? Қашы, көрейік. Көрсек, мүмкін басына ұрып жібермесін. Кән, ал қарайықшы. Ойбай, мынау шынымен де жаңағы ағаш сияқты адам ғой мынау. Туң туң немене, сауыр ма? Туң туң сахур екен мынау. Ойбай, масқара, осындай да бола ма, не? А, ойбай, былай тұрайық құрсын. Мана қолындағы оқтауым болса, оқтауымен бізді бір ұрмасын. Е, оны қайдан білесіңдер, туң туң сахур деген? Ана ТикТокта танымал болып жатыр ғой. Үнемі олар біреудің үйлеріне барады екен да, үйін тоқылдатып таяқпен тұрады екен. Терезесінен де туң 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 сахур. А, қолындағы затпен ұра сала ма? Қолында Иә, не болса, потом сонымен. вообще үйіне де кетіп, потом бүйтіп та қарайды да, потом қызық нәрсе деп аша салғаннан кейін ол кіреді да, үйде оларға шабуыл жасайды. А, аз сондай ма? Иә, анашым, сізге бір нәрсе айтайын ба? М? Туң туң сахур ше, балерина капучино деген ше, ана сол екеуі ше жасады ғой. Балерина капучиномен жарасады ма? Мама. Оның қатысы не? Балерина капучино қызық Себебі екен. Ол оны жақсы көреді. Жақсы ғой. көреді ма? Тоқта, көрейік. Осында тұрыңдар, көрейік. Е, ойбай, ана жақта жүр анау. Е, ана жақта жүр анау. Билеп тұр ма, не істеп тұр? Білмеймін, билеп тұр ма, өлең айтып тұр ма. Бар емес па? Е, тоқта, жаңағы не, қайда кетіп қалды? Жоқ болып кетті ғой. А, жоқ, қарасай, вообще көрінбей қалды. Анашым, Дәл біздің жанымыздан шықпай ма? Кеттік, ей. ондай Кеттік. жоқ еді. Ойбай, ана біреудің машинасын ұрып жатыр ғой мынау. А, масқара! Әлі анау бізді, бізден көрмесін мына машинаның иесі ертеңгі күні. Кеттік, ей, мына біреудің машинасын сындырып бітетін болды ғой. Жүр, кеттік, жүр. Иә, біз, иә, сол машинасын ұрып, бізді де ұрмасын, басымызды, маңдайымызды жармасын. Кеттік, жүріңдер, жүріңдер, кеттік, жүр. Ана шын жақта туң Ау. туң сахур тұр ғой алдымызда. Қане? Ойбай, жаңағы туң туң сахур деген мына жақта жүр ғой. Ойбай, кеттік. Қалай кіреміз енді үйімізге? Е, күте тұрайық осында. Жаңа мына жақта туң туң сахур мына жаққа келіп қалды ау деймін. А, жүрші, мына жақты көрейікші. Жоқ еді ғой. Мына жақты көрейікші қайтадан. Жоқ еді ғой. Көрейікші. Ойбай, әлі ұрып жатыр ғой мына туң туң сахур ана машинаны. Сындырып бітетін болды ғой, сындырып бітетін болды. Екеуі бар ма? Екеуі жүр ғой мына жерде туң туң сахур. Кәусар, сен осы жаңа туң туң сахурдың дауысын қайдан ғана ести қалдың, а? Балконда киім жинап отыр еді. Сол туң туң сахур деп. Жүр енді, жаңағы не кеткен болса, үйімізге кірейік, жүріңдер. Біз қасымызда қазір балерина капучино болса ғой. Балерина капучино ма? Ол оның ғашығы ма сонда? Иә. А, тоқта, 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 тоқта. Міне, тұр ғой, ағашты ұрып. Ойбай, масқара, мынау мына жерде тұр ғой әлі. Мама, ана машинаға жүгіріп барайық та. Кеттік. Қалай барамыз? Тоқта, тоқта. Барайық. Жүріңдер, біз былай өтіп жатырық. Жүр, кеттік, жүр, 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 жүр. Біз осылай тіке жүріп, жайна магазин жақпен өтетін болдық. Әйтпесе біз дәл жолдың ортасында тұрып алған жаңағы, сол үшін. А, міне, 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 достар, міне, достар. Tung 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 sahur. Мә, бұның өлең айтатыны бар ма еді? Өлең айтып тұр ғой мынау. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Қой, кеттім мен, өз жолымды тауып, үйіме кіріп алайын. Мына жерде бір, ал біз мына жерден кіріп жатырық былай. Жүр, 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 жүр. Тоқта, мына жерден мен бір қарап алайын. Жаңа Тун Тун Сахур мына жерде тұрған жаңа деген, байқап қарайын. Tung tung sahur. Әне, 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 көрініп тұр ма? Әне тұр. Кеттік біз былай өзіміздің подъездге қарай. Жүріңдер, кеттік, жүр, кеттік, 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 кіріп алайық. Ой, кірдік. Ана, жапса ана есікті, жап, жабыңдар, біздің подъездімізге кіріп кетпесін. Тасты ал, біреу сүрініп қалар, шетке қой тасты. Шетке қоймадың ба? Болды ма? Кеттік енді, жүр, сендер кіре беріңдер, иә. Ше, анашым. Мен қазір барамын ғой. Ой, анашым, Ау. бізбен бірге барыңызшы, қазір алдымыздан шығып қалса, не істейміз? Онда қазір көрейінші, тағы бір рет көрейінші, сосын кіремін, жарай ма? Ал сендер келмеңдер, сол жерде тұрыңдар. Мүмкін дәл кән, ысқыра, кән, бір көріп алайыншы, достар. А, ойбай, масқара, міне тұр мынау Тун Тун Сахур, дәл біздің подъездің жанында тұр. Ойбай, не істеп тұр мынау, ирелеңдеп да? Ой, кірейік, құрсын, үйімізге кіріп кетер тағы. Жүр, кеттік, жүріңдер.